Келер жылы астықты өлкелерде ылғалы аз болып, қуаңшылық белең алады деген болжам бар. Демек, биылғыда бидайдың бітік шығуы не ғайбыл. Салалық министрлік осыны ескере отырып, ел шаруаларынан 2 миллион тонна астық сатып алатынын хабарлады. Азық-түлік келісімшарт корпорациясы әр тоннаға 42 мың теңгеден төлейді. Тиісті шешімді бүгін үкімет бекітті. Қамбадағы астықтың сатылмай қалуының басты себебі көрші елдерде де астық мол шыққан. Салдарынан нарықта арзан өнім үлесі артып, ол Қазақстанға заңсыз әкелініп, өзіміздің шаруалардың өнімі баға сүймей қалған. Оның үстіне сол астықты тасымалдайтын вагондар тапшылығы да орын алды. Осының бәрін ескере келе үкімет шаруаларға қол ұшын созды. Сондай шешімге келдік. Биылғы жылы сол порт корпорация арқылы 2 миллион тонна астықты сатып алу жөнінде бағасы 42 мың теңгеден болады. Бұл шара біріншіден нарықтағы жағдайды теңдестіреді, екіншіден жаңағы вагон мәселесін шешеді. Жалпы әлемдік астық нарығындағы баға соңғы 2 жылда өсім көрсетіп келген. Өнімнің 1 тоннасына 2015 жылы 180 доллар төленсе, қазір 193 доллар. Ал қазақстандық нарықта бұл баға 3 ай бұрын 42 мың теңге болған. Кейін азық-түлік келісім шарт корпорациясы оның өзін 38 мың теңгеге дейін төмендеткен еді. Осы орайда фермерлер одағының мүшелері дабыл қағып, үкіметтен жағдайды реттеуді сұраған болатын. Түйткілді мәселе түйіні бүгін шешілді. Бірінші рынок тұрды, астық рынок, баға жоқ, сондықтан халық не зарплатын алмай жатыр, не запчастын алмай жатыр. Сондықтан міне содан бері, екі айдан бері айта-айта, әйтеуір бүгін үкімет қабылдады. Үкімет осылайша фермерлердің көктемгі дала жұмыстарына әзірлігін ерте қамтамасыз етуге қадам жасады. Оған себеп те бар. Келер жылы елде қуаңшылық болуы мүмкін. Осы орайда қор әзірлеп қойғанда дұрыс, дейді жауапты өкілдер. Біздің сараптамамыз бойынша келер жыл құрғақшылық, қуаңшылық болуы ықтимал. Соған байланысты біз бұл астықты сақтап, келер жылы жаңағы экспортқа шектеу қоймайтындай жағдайға жетуіміз керек. Биылғыдай жағдай орын алмасы үшін келер жылы қазақстандық астықты шетелге сату үшін экспорттық кедергілерді жою көзделіп отыр. Бұл істі жүзеге асыру үшін ортақ астық құжаттама жүйесі мен Қазақстан темір жолы қызметі үйлестірілмек. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев бұл жұмысты қадағалауды ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеевке тапсырды. Жұрағат Баман, Ерсін Мұхамбетталин, қорытынды жаңалықтар.